Оқушылар, бүгін сіздермен Students Book'тың, яғни 5-ші сыныпқа арналған Students Book'тың 15-ші бетін талқылайтын боламыз. Енді қараймыз. Біздегі тақырып be negative, яғни to be етістігінің негатив формасы. Толығырақ білу үшін каналға тіркеліп, лайк басуды ұмытпа. Енді біз білеміз, біздің to be'іміздің үшке бөлінетіндігін. Ол бізде am, is, are болады, яғни. Енді сол үшке бөлінген to be етістігіміз ішінара positive, яғни болымды, negative болмысы және question болып бөлінеді. Біз позитивін алдыңғы сабақтарда өткен болатынбыз. Мысалға I am, she is деген секілді. I'm a doctor, мен дәрігермін, she is a doctor, ол дәрігер деген секілді. Енді дәл сол болымдының бүгін біз негатив, яғни болымсыз түрін үйренетін боламыз. Қараймыз, I am not бізде long формада ұзақ, яғни ұзақ формасында I am not бізде қысқартылған кезде I am not болып кетеді. You are not бізде you aren't болып кетеді. He is not бізде he isn't болып кетеді. Яғни long форма дегеніміз ұзақ формасы, ал short form дегеніміз қысқа формасы. Енді she is not бізде she isn't болып кетеді. It is not бізде it isn't болып кетеді. We are not бізде we aren't болып кетеді. We are not бізде we aren't болады. Яғни бізді мына Ö әрпіміз мына жоғарыдағы нүкте жоғарыдағы түр деп айтып жатады оқушылар. Апостроф деп айтамыз. Апостроф астына тығылып қалады. Қараңдар, мысалы, мына жақтағы Ö әріптері мына жақта уже көрінбейді, көрдіңдер ме? Яғни мағыналық жағына келетін болсақ, she is a doctor дегеніміз ол дәрігер, ал she isn't a doctor дегеніміз ол дәрігер емес. They are a doctor. Олар дәрігерлер, they are doctors, я. Олар дәрігерлер, they aren't doctors. Олар дәрігерлер емес. Яғни бір нәрсені болымсыз екенін айту үшін қолданамыз. Түсінікті деп ойлаймын. Енді мына жерге қарайық. Affirmative дегеніміз болымды, яғни мысалға she is a doctor жаңағы I'm a teacher деген сияқты болымды. Енді мына негатив дегеніміз болымсыз. Жаңа мен қысқартылған формасын көрсеттім. Мына O әрпі апостроф астына тығылып қалады дедім. Қараймыз енді O әрпі апостроф астына тығылып he isn't болып, мына жерде сонда she is not бізде she isn't болып кетеді. It is not it isn't болды. We are not we aren't болды. You are not бізде you aren't болды. They are not бізде they aren't болып кетті, я. Түсінікті болды деп ойлаймын. Тағы да мына бір кестені суретке түсіріп ал, саған өте қажет болады. Енді екінші тапсырмаға назар аударамыз. Екінші тапсырмада бізде Анна дегеніміз ол қыз, я, ол she. She'дан кейін бізде is болу керек, я. Are болмайды, міне is тұр. Демек, мына жерде бізде Anna is from Russia, я. Мен мына жерге жазып қойдым. Anna is from Russia. You'дан кейін бізде you, мына you'мыз тұр. You'дан кейін бізде aren't болу керек. You aren't. My friends көпше болғандықтан оған are қосылып отыр. My cat бізде жануар бізде isбен, яғни болымсыз түрі isn't болады. I am бізде m-мен жүреді, сондықтан I am not болды. Katie and I екі адам болғандықтан are болады. Бұл жерде сен айта алмайсың m деп, өйткені екі адамда бізде are болуы қажет. Мына жерде I тұрғанмен ол екі адам деп есептейсіңдер. Енді make true sentence use the correct form дейді. Мына жерден шынайы оқиға жаса, шынайы яғни сөйлемдер жаса дейді. Енді мен мына жерге жауабын жазып қойдым. I am 11. Мен қаншадамын? 11-демін. My teacher is from USA. Егер де сендердің мұғалімдерін, USA-дан болмайтын болса, жай ғана isn't деп айтсан болады. The school is new. Мына мектеп жаңа. Егер мектептерің жаңа болмаса, isn't деп айтуға болады. Will Smith is my favorite actor. Егер Will Smith сендердің сүйікті актерларың болса, is болып қала береді. Егер де сүйікті актерларың болмаса, isn't my favorite actor болады. Cricket and rugby are boring. Cricket пен рагби сен үшін іш пыстырарлық болса, are болады. Егер іш пыстырарлық болмаса, aren't деп айтсан болады. We are in Britain. Сендер қазір Британиядасыңдар ма? Егер де сендер расымен Британияда болсаңдар, are болады. Егер де Британияда болмасаңдар, we aren't деп жазуларына болады. Қайсысы өзіңе ыңғайлы, соны таңдап алсан болады. Not десен болады, немесе not деп айтсан болады, немесе not деп айтпай ақ қойсан болады. Жалпы түсінікті болды деп ойлаймын. Енді біз мына бетке оралайық. Preposition, яғни демеуліктер. Бізде екі демеулікті өтеміз бүгін on and at.
Енді қараймыз, on дегенді біз үнемі апта күндерімен қолданамыз. Monday, Tuesday, Wednesday деген секілді, иә. Ал атты біз сағаттармен қолданамыз. At 7 o'clock, at 7 p.m., at 5 p.m. деген секілді. Жаттап аламыз. Onды апта күндерімен, ал атты сағаттармен қолданамыз. Енді 5-ші тапсырмаға қара дейді. Look at the notice board and write sentence about 5 activities. Мұна тақтаға қарап, сендерге 5 activity берілген. Мысалы, climbing club, өрмелеу клубы, piano classes, пианино классы, ағылшын экзамені, English exam, chess club, яғни шахмат клубы және де гитара концерті туралы. Енді осы туралы сен мәлімет жазуың керек дейді. 5 осы мәлімет 5 activity, яғни 5 іс-шара туралы сен мәлімет беруің керек. Сен қалаған мәліметіңді алсаң болады. Мына жерде мен саған мысал жазып қойдым. Мысалға, climbing is on Friday. Сен мынаны жазып алсам болады. Немесе мынаны, I go to the climbing club. Мен өрмелеу клубына барамын. I like piano classes. Маған пианино класстары ұнайды, пианино сабақтары ұнайды деген секілді. Немесе English exam starts at 10 o'clock. Мына жерде мен at деген prepositionды қолдандым, иә. Осыны жазып алсам болады. Немесе I go to the chess club. Қалаған, жалпы түсінген боларсың, мынадан біреу алып, мына жаққа сен 5 sentence құруың керек қой, 5 сөйлемдер көшіріп алуың қажет. Сабақ түсінікті болды деп ойлаймын. Каналға тіркеліп